Экологиялық мәселе, көлік инфрақұрылымы, энергетика саласы және логистика. Қазақстан осы бағытта шетелдік инвесторлардың қолдауымен ауқымды бастамаларда жүзеге асыруды көздеп отыр. Ол үшін бүгін Алматыда әлемнің 40 елінің делегаты қатысқан ауқымды форум басталды. Алқалы жиында ең ірі қаржы мекемелерімен 240-тан астам инвесторға еліміздегі маңызды жобалар таныстырылды. Бұл қалталы азаматтардың ел экономикасының дамуына үлесін қосып, маңызды бастамаларды қаржыландыруына жол ашады. Толығырақ бас қосуға қатысып келген әріптесім Айолым Көлжігіт тарқатады. Әлемнің аса ірі қаржы мекемелері, алпауыт қорлары, даму институттарының делегаттары бүгін Алматыда бас қосты. Маңызды іс-шара еліміздің инвестициялық тартымдылығын арттырып, республика экономикасын тұрақты дамытуды көздейді. Бұл мақсатта 40 елден келген қалталы азаматтарға Қазақстанда жүзеге асырылатын бірқатар жобалар таныстырылды. Жиылғандар алдында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың құттықтау хаты да оқылды. Президенттің ыстық лебізін жеткізген ел премьер-министрінің орынбасары, қаржы министрі осындай бастамалардың арқасында былтыр Қазақстанға 28 миллиард доллар инвестиция тартылғанын айтты. Ерлан Жамаубаевтың сөзінше, бұл соңғы 10 жылдағы рекордтық көрсеткіш. Қазақстан шетелдік инвестициялар ағыны бойынша Орта Азия мемлекеттері арасында өзінің көшбасшы ролін сақтап келеді. 2022 жылдың қорытындысы бойынша Қазақстанға тікелей инвестициялардың жалпы ағыны 28 миллиард долларды құрады. Бұл соңғы 10 жылдағы рекордтық көрсеткіш. Елімізде экономиканың барлық салаларында бизнес жасауға үлкен мүмкіндіктер бар. Құрметті достар, үкімет инвесторлармен терең ынтымақтастық орнатуға әрдайым дайын. Азия және Тынық мұхиты даму институттары қауымдастығының құрамына бүгінде 91 қаржы институты кіреді. Олардың негізгілері Азия даму банкі, Жапония халықаралық ынтымақтастық банкі, Канаданың коммерциялық даму банкі және Қытайдың мемлекеттік даму банкі болып табылады. Бұл алпауыт қаржы мекемелері әлем елдерінің инвестициялық ынтымақтастығына жаңа серпін беріп, қаржы экономикалық қуаттылығын арттырып келеді. Жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін бұл жиынның маңызы зор. Өйткені бұл бас қосу 2030 жылға дейін көптеген елдердің тұрақты дамуына және Париж климаттық келісіміне қол жеткізу үшін бірлескен жобаларда талқылау алаңына айналды. Ауқымды форумның Алматыда өтуінде ерекше мән бар. Өйткені мегаполис ел экономикасының қозғаушы драйвері, іскерлік және қаржы орталығы. Мұнда республикадағы бас банктердің 90% шоғырланған, 111 халықаралық ұйым мен компания бар. Сондықтан қаланы дамыту үшін инвесторларды тарту маңызды, деді шаһар басшысы Ерболат Досаев. Қазақстан 2006 жылдан бері Еуропалық даму банкінің құрылтайшыларының бірі. Биыл біз бұл қаржы ұйымындағы үлесімізді едәуір арттырдық. Қазіргі уақытта біз Еуропалық даму банкімен бірлесіп, Алматыда жылу электр орталығын модернизациялау, әуежайдың жаңа халықаралық терминалын және үлкен Алматы айналма автожолын салу сияқты маңызды жобаларды іске асырып жатырмыз. Бұл шаруаларға 2,2 миллиард ақш доллары көлемінде инвестиция тартылды. Айта кетейік, жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін форумға Еуразиялық даму банкі мұрындық болып отыр. Ұйымдастырушылардың сөзінше, биыл Қазақстанның энергетика, цифрландыру, көлік, логистика, экология секілді маңызды салаларын қаржыландыруға басымдық берілмек. Ол үшін Қазақстан басқа елдермен 50-ден астам келісім жасасып, 54 мемлекеттің инвесторлары үшін визасыз режим қабылдап отыр. Сегодня тот же Азиатский банк развития. Бүгін Азия даму банкі Алматы жылу электр орталығын жаңғырту мәселесіне тоқталды. Бұл дегеніміз банк аталған нысанда қаржыландыруға дайын екенін білдіреді. Біз барлық ірі инвесторларды Орталық Азияға, соның ішінде Қазақстанға келуді маңызды деп санадық. Өйткені Қазақстанның инвестициялық мүмкіндігі мол, ұсынатын жобаларымызда аз емес. Қазақстан халықаралық жоғары деңгейдегі іс-шараны өткізу үшін кездейсоқ таңдалмады, дейді шетелдік қаржыгерлер. Өйткені еліміз Doing Business рейтингінде 190 мемлекеттің ішінде 25-ші орында тұр. Екі күнге жоспарланған форумда қатысушылар Орталық Азия мемлекеттері үшін маңызды жобаларды талқылап, бірқатар меморандумға қол қоймақ. Аяулым Көлжігіт, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы.